Ақтөбедегі құлынада ұжымы театр әртісі Бобик Жаналиннің құрметіне ерекше кеш ұйымдастырды. Қуақы әртістердің концертін тамашалауға жиылғандар көп болды. Әзіл айтып түрлі кейіпкерді әжуалаған көріністер көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Баубек Жаналин халықтық «Мы вас любим» клоунада театрының белді әртісі. Ол есту және сөйлеу қабілеті болмаса да, өнер арқылы көптің көңілінен шығып жүр. Бұл жолда бір спектакльдің өзінде бірнеше кейіп кеніп, бірде халықты қыран топан күлкіге қарық қылса, енді бірде күлдіргі көріністен көңілсіз нотаға тез ауысып жатты. Мектеп интернатты тәмамдаған соң бірден осы мәдениет үйіне келдім. Театрда өнер көрсетіп бастадым. Кез келген рөлді ойнай беремін. Шалпы сахнада өнер көрсету өзіме қатты ұнайды. Сондықтан рөлді қатты талғамаймын. Көрерменге күлкі сыйлап қана қоймай, ой түйетіндей өнер көрсетсек деймін. Сайқымазақтар бір қарасаңыз, сырт келбеті қызыл жасыл, көзге күлгілі, оғаш көрінетін анық, ебедей сықылықтарын көргенде еріксіз күліп жатасыз. Алайда олардың сахналаған көріністері ашы шындықты астарлап жеткізеді. Күліп тұрып жылататын көріністері көп. Міне Баубек дәл осындай маман. Ол театрда 2011 жылдан бері қызмет етеді. Сегодня весь мир отмечает Международный день театра. Бүгін бүкіл әлем театр күнін атап өтуде. Біз де осы халықаралық мейрамды ерекше өткізуді жөн көрдік. Театрымыздың белді әртісінің бенефисін ұйымдастырып, көрерменге ерекше жандардың өнерін паш еткіміз келеді. Осылайша шығармашылық әлеуетті дамыту басты мақсат. Театр ұжымына биыл 21 жыл, ұжымда 6 әртіс бар. Ал бүгінгі Баубектің шығармашылық кеші Ақтөбе қаласының 155 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылды. Райгүл Еншібай, Бақытжан Едгеев, Ақтөбе телеарнасы.